Қазақстандық ғылымның атқа қонып көкпар тартатын уақыты жетті. Заман көшіне ілесу үшін инновация мен озық технологияларға ден қою қажет. Отандық ғылымның қарашаңырағы Ұлттық ғылым академиясының 70 жылдық мерейтойына арналған мәжілісте мемлекет басшысы осылай деді. Бұл ретте билікпен бірге бизнестің қолдауы қажет ақ. Президент кәсіпкерлерді ғалымдарды демеп қаржыларын инновацияға салуға шақырды. Жиында қаузалған өзге де мәселелер жөнінде әріптесім Елдар Бақпаев баяндасын. Дүниеде өзі малды өзі. Ғылымға көңіл бөлсеңіз деген Абайдың сөзі 21-ші ғасырда да өзектілігін жойған емес, жоймайды да. Бүгінгі тілмен айтсақ, ел өркендесін десеңіз, ғылымның өрісін кеңейту шарт. Ал ол инновация мен ғылымға негізделген өндіріс құру. Еліміздің ұстанған саясатының үш діңгегі білім, ғылым, инновация деп айқындалуы да сондықтан. Осы үш бағытты біріктіру Ұлттық ғылым академиясына жүктелген міндет. Академия Қазақстан ғылымын серпінді дамытуға жәрдемдесетін нағыз қажырлы ұйым қайналды деп айтуға толық негіз бар. Бүгінгі атаулы күнде Қазақстанды ғалымдарды құттықтауға мемлекет басшысының арнайы келуі де сол беделдің бір белгісі. Елбасымен бірге бұл залда 10-нан аса елден келген ғылымның қаймақтары жиналған. Президент ат терлеп келген шетелдік меймандарға алғыс айтып, отандық ғылымның жай жапсарын баяндады. Ширек ғасыр ішінде елімізде ғылыми ұйымдар 2 есеге көбейіп, олардың саны 300-ден асқан. Елбасы бұл ретте ғылымды қаржыландыруға соңғы 3 жылда 100 миллиард теңге бөлінгенін айтты. Құрметті академиктер, мүше корреспонденттер, университет басшылары, жиналып отырған қадірлі қауым, құрметті қонақтар, баршаңызды отандық ғылым ордасының 70 жылдық мерейтойымен шын жүрегімнен құттықтаймын. Қазақстан ғылым академиясы ең күрделі кезеңде құрылғанын жаңа докладта айтылып келді. Ол азғана уақытта еліміздің ғылыми жүрегіне айналып, ғылымдардың әлеуетін ұйыстыра білді. Ғылымның негізгі бағыттарын айқындап, олардың дамуына тың қарқын берді. Ең негізгісі осы академия құрылғанның арқасында көптеген адамдарды, жастарды ғылымға тарттық. Көп ғалымдар дайындалық. Оның пайдасы бүгінгі дейін көріп отырмыз. Қазақстан ғылым саласы бойынша тмд елдер ішінде көш басында келеді. Еліміздің ғылыми әлеуеті басқа елдерге қарағанда кем емес. Жаңалықтарымыз да бар. Қазақстанның қарыштап дамудағы басты мақсаты өркениеті өргозған 30 елмен иық тірестіру. Осы орайда отандық ғылым ордасына зор үміт артылады. Межеге жету жолында президент биылғы жолдауында ғылымға тікелей қатысы бар 5 басымдықты айқындап, айшықтап бергені белгілі. Нұрсұлтан Назарбаев бұл басқосуда да 21-ші ғасыр ғылым мен білімнің дәуірі екенін тағы бір еске салды. Оған бар жоғы 15 жылдағы технологиялық өзгерістердің әлемді 4-ші өнеркәсіптік революцияға аяқ бастырған дәлел. Президент ғалымдарымызға жетістікке жету жолында тұралап қалуға болмайтындығын атап, бағыт-бағдарды айқындап берді. Ғалымдарымыз да жаңа көкжиектерге көз тігіп, зерттелмеген кеңістіктерді игеруі тиіс. Жаңа ғасырмен бірге гендік инженерия, био, нано, IT технологиялар, заттану менен жаңа материалдар шығару болашақ ғылымның негізгі трендтеріне айналатыны анық. Біз бірін сара бұнымен шұғылданып жүрміз, бірақ көптеп шұғылданғамыз жоқпыз. Біз үшін бұл жаңа сала, жаңа істейтін жұмыс. Мен өкіметке цифрлы Қазақстан бағдарламасын әзірлеуді тапсырдым. Біз әлемдегі бар озық технологияларды өзімізге бейімдеп, жаппай енгізуіміз керек. Сондықтан дәуір сұраныстарына сай, олар өз дүниетанымы, ғылыми көзқарастарын қайта қарау керек. Нұрсұлтан Назарбаев бүгінде ғылым академиясы салалық және өңірлік бөлімшелері бар ірі зияткерлік орталыққа айналғанын айтып, оның ерекшелігіне тоқталды. Мәселен, еліміздің Ұлттық ғылым академиясы Франция, ақ және басқа да елдердегі ғылым академиялар сияқты ғылым үшін жат нәрсемен шұғылданбайды, яғни әкімшілендірумен айналыспайды. Осы орайда ғылым саласын орталықтандыру да еш оң нәтиже бермейтіндігі тілге тиек етілді. Сонымен қатар ғылымды орталықтандырғанымен әлі де инновациялық жетістіктеріміз жеткіліксіз екенін қаперге салды. Мы децентрализовали науку, большую часть передали в вузы, но они все еще не стали настоящими инновационными центрами, наверное, надо время. Опытно-конструкторские разработки составляют у нас, к сожалению, менее 1/4 всех научных работ. Казахстанские ученые активно патентуют свои результаты, однако подавляющее большинство патентов не востребовано.
Финансирование науки осуществляется в основном за счет государства сегодня. Практически не привлекаются заказы реального сектора. При этом, к сожалению, в научных работах нередко содержится плагиат. Считаю, что пришло время кардинально изменить подходы по развитию отечественной науки. Кезгелген өндірістің тірегі ғылым. Ғылымдар ойлап тапқан жаңалықтар тың идеялар отандық өндірісті ғаламдық экономиканың көшінен қалдырмайды. Кәсіпкерлер инновация мен ғылымға бет бұруға дағдылану, заман талап екен терең түсінуі қажет. Жаңалыққа ұмтылудың ел экономикасын дамытуда шешуші мәселе екен елбасы тағы да кәсіпкерлердің есіне салды. Ғылымға жеке инвестициялар тартуды тапсырды. Отандық ғылымды дамытуда биліктің ғана емес, бизнестің де қолдауы қажет болып тұр. Например, в Сингапуре есть правило. Правительство выделяет ученому ровно столько же денег, сколько он смог привлечь от бизнеса. Ну, здесь надо правительству, конечно, помогать, но так должно быть. Только таким способом можно повысить долю внедряемых патентов, разработок и существенно увеличить поток частных инвестиций в науку. Инициатором прикладных разработок прежде всего должен быть реальный сектор. Перед нами стоит задача по импортозамещению и развитию экспортного производства. То есть, когда академик и ученый работают на конкретном деле, не просто бумагу пишут, статьи и защищают там диссертацию. Қазақстанның жетістігі жаһандық ғылыми кеңістікте де өз орнын айшықтау тиіс. Ол үшін ғылыми мақалалар ағылшын тілдерінде жарық көріп, электронды нұсқалары қол жетімді болуы шарт. Сол кезде ғана білім мен ғылымның көші ілкімді ілгерілемек. Также нужно решить вопрос участия Академии наук на договорной основе, проведения конкурсов и присуждения именных премий в области науки. Министерство образования совместно с Академией и вузами необходимо продвигать свои научные издания в международные рейтинговые базы. Надо не менее половины научных статей публиковать на английском языке. Они должны быть доступны в электронном формате и включены мировые базы данных. Это нужно для вхождения в глобальное научное пространство. Жиында сөз алған мәртебелі меймандардың бірі инновацияның игілігін көру үшін белгілі бір жүйе керектігін айтып, елбасы бастамаларын толықтай қолдайтындығын жеткізді. Те страны, которые сумели вырваться в инновационном плане, серпіліс жасап дамып кеткен мемлекеттерде инновациялық жүйе бар. Онда елдердің экономикасының 80% жеке бизнестің үлесінде, қалған 20% ғана мемлекеттікі. Ал біздің елдерде керісінше бизнес ынталандырылмаған. Сондықтан меніңше инновациялық жүйе құру керек. Түбі барлық мемлекеттер бірігіп бір жүйемен жұмыс жасауы тиіс. Из своей прибыли какой-то процент предусматривали на науку. Нұрсұлтан Назарбаев сондай ғылым академиясынан әдеп жөндегі алқалы орган құрудысында. Ол ғалым кодексін және жарияланымдар әдебі жөндегі кодексті әзірлеуге бағытталмақ. Елбасы ұлттық ғылым академиясының 70 жылдығына арналған мерейтойлық салтанатты сессиядан кейін гуманитарлық ғылымдар саласына арналған көрмені тамашалап, ғалымдармен емен жарқын сөйлесті. Ал шарапат мол шараға қатысқан мамандар президенттің тың технологияларға басымдық берілген тетіктері өте орынды екенін алға тартты. Тағы бір көтерілген мәселе енді қаржыландыру. Негізі былтыр біз мынау осы тағайындалған мынау келісімшартқа келген жобаларға 1 миллиард қаражат бөлдік. Бізді қуантатын жайт сол 1 миллиардқа біздің мынау кәсіпкерлер 107 миллион өздерінің қаражаттарын қосты. Ал енді мынау осы былтырғы мынау тағайындалған 31 жобаның бағасы 5.7 миллиард болса, оған 400 миллионнан астам қаражатын өзі біздің кәсіпкерлер салып отыр. Қазіргі уақытта ғылымның рөлі өте жоғары. Себебі өндірістің дамуы, барлық салалардың дамуы ең біріншіден ғылыми зерттеулерге байланысты. Қаржылау мәселелері ол тек қана үкімет тарапынан емес, әрбір оқу орын өз бағыты бойынша осы ізденістерге қаражат жасап, осы ғылыми орталықтарды дамытуға. Ол тек қана мемлекеттік қаржылау болмай, ол өндіріс тарту. Мына мемлекет және жеке кәсіптер бірігіп жобаларды көтеру керек.
Елбас жүктеген міндет мінсіз орындалса, өскелең ұрпақ озық технологиялар мен ғылымның білгірі атанған жақындық деңгейдегі кәсіби маман атанары сөзсіз. Елдар Бақпаев, Антон Балтурушев, Жұмағали Біргебаев, Хасен Омарқұлов, Алмас Омарғалиев, Президент Теле радио кешенінің көмегімен Алматыдан.